Содан кейін техникумда оқуға кірген. Оқуын бітіргеннен кейін Дасавқа водительский жағынан оқуға кірген. Жай. Болды, сол жетеді бізге. Жалпы шағымдар қандай, неден басталды? Қашан басталды? Ауруыңыз, сіз өзіңіз қалай деп білесіз? 2005-2006'da cahilat çıkabildim o. Ben özümde bilimlerini 2005-2006'da bastaldı. Ne buldu? Tu bel mori, tu ayak ağrıydı. Sonra cahil bastaldı o şey. 2008-2009'a gelgende uca toçka yaptım. Ne de oldu? Tam sağ ol. Toçka gözüne görüntü demek şimdi. İki bu görüntü mü? İki bok görünüyor. İki bok görünmedi. Akalı. Udar, olsa grija degen avru. Tak. İminle özünü görsetkeni 2008-2009'a görsettim. Jürgen de böyle nesil etti. Как будто bir avariyaya tüsken adamdaydı. Sırası gözümde görüntü son. Kün soğaydı, pasmurunu pagoda boladı, sırası belgi beri. Ertem pagoda özgeredi ile якобы қар жауатын, ертең ауыр погодада күн боласын бір күн алдым білетін болдым. Заранее білетін болдым да. Погода әсер етеді. Если күн шығып тұратын болса, настроение сияқты оны. Настроение. Духовно, морально қуанып, өзің настроение көтеріп жүресің. А если зажиматься, это қиналып, не атқан болсаң, уже ертең сәл ауыр погода болатын сразу сезем. Сонда буындар ауырды ма не? Екі аяқ. Белге сразу белін берді. Кейін томографияға түсірдім. Жоқ, ауыртырдыңыз томография. Сіз қандай сосын тағы да шағымдар болды? Әлсіздік болды ма аяқта, қолда? Күн суық болса, мысалы ыстық жерде отырсаң білінбейді еш. Аяқтан суық өтіп, организме суық қанша өтсе, уже типа батареясы отырған мобильный телефон сияқты. Зарядың өліп жатқандай өзің сезесің да. Сразу ходьбаға береді. Қозғалу жүре алмайсың. Қиын қозғалу сондай болады. 2006 жыл нешеде, қаншада болдыңыз? Негізі жасыңыз қаншада болды? 29-30'da болды. 30'da. Қазір жасыңыз? 38. 38. Өзіңіз тағы да басыңыз айналды, бас ауырып деп болған жоқ па? Бас ауырып ондай болған жоқ. Просто менде қашан бас ауырып айналады. Мен по жизни өзім байқағаным, давлениемді өлшете бастағаннан кейін давлением мысалы низкий давлениемен жүре дегенімді. Қазір де жақсы жүрім дегенім өзімді. Менде 100-ге жетпіс, 110-ға жетпіс, сол ең нормальный давление сондай. Если давление түсіп кетсе, 60-ға бір деңге, 70-ге бір деңге болып кетеді давление түсіп. Сол кезде лайнан ойлап қарағанда 4-5 метрден, допустим, коробка буква В тұрған болса, соныңыз слабый колебания мен көрмед. Көз алдайды уже мен. Көз нашарлай көру. Мысалы осы таблицаны былайша нормально настроение болса оны полностью көрем. Если сәл голова кружится тұрған болса соның өзін бір метр ары бері сондай көрсетеді. Екі болып көрінбеген жоқ па? Жоқ. Жүргенде бүйтіп бас шалқақтап айналған жоқ па бас? Давление түсіп кеткенде болады. Давление түсіп кеткенде абылай? Былай болады. Азанмен тұрғанда бас ауырмай ма? Азанмен тұрып құдай сақтасын. Ауырған жоқ. Әлсіздік болды жалпы или тек қана қолда ма аяқта ма? Жалпы әлсіздік. Жалпы әлсіздік болды. Сіз сол 2005 жылдары бірінші рет
нейронға көрсетілді. Барып, біздеріңізді обратились. Солай ма? Жазда, күзде. 2006 или 2007 мен барып, невропатологқа, больницаға невропатологқа жолықтым, көрсетілдім. И ол кісі қарап, мынан қабылдап көр, мынан істеп көр деп. Жоқ, сонда сіз сол шағымдармен келдіңіз, да? Жоқ. Бел ауру, бел ауру сәл-сәл қалпаға әсер етіп жатқанда бардым мен. Онда ол уақытта еще полностью этаж-метаж өзім таяқсыз пешком түсіп шығып сәл қиналсам да жүрген уақытым. Так. Жайлап уже қалпадан қоя берді мен алып қоя бердім. И 2011 жылға дейін нормальный больницаларға өзім барып, өзім анализ крови, то все бәрін тапсырып, ВИЧ-қа анализдерін тапсырып, бір 10 күндей уақыт күтіп, содан кейін келеді, оны барып күтіп алды, апарып, врачыма көрсетті, мынау екен. Енді сіз семьяңызда қанша баласыз? Үйіңізде қанша? Семьяда 4 бала, 1 қызымыз. 4 бала. Сіз бала бірінші, екінші? 4-ші бала мен. 4-ші бала. Бәрі сау ма? Денелері сау ма? Бәрі сау ма? Ішері ауырмайды. Ешқандай нелер жоқ та? Өзгерістер. Ну, жалпы. Өзіңіз бірінші неге мектепке барғанша лай ешқандай ауырған жоқсыз да? Ешқандай ауру жоқ. Инфекционный ауру, бас ми жарақат, ондай болған жоқ па? Жоқ. Құлап мысалы, сіз ауда өстіңіз ғой. Ондай аттан құлап, ну, бывает кішкентай балалар ешектен, ондай. Ешқандай болған жоқ. Ондай болған емес. Ешқашан да. Сол жедел басталды, да? 2006-дан бастап, да? Осындай әлсізді буын ауру сондай басталды, да? Сол дәрігер, невропатолог сол ауылдағы ма, соған бардыңыз, да? Ол кісі сізге обследование жаса, бар, қалаға бар, сөйтіп айтты ма? Айтты. Томография қылдыр деді. Мен как раз сол уақытта Ташкентке бар, сәлемді бар, өзім көрсетіп қайдам деп айтып кеттім оған да. Сен бар, мынау томография істет, қағаздарын әкел, мен де көреміз тағы мынаны дедім. Бірінші рет томографияны Өзбекстанда істеттім мен. Өзбекстанда істеттіңіз, аха. Сосын ешқандай аурумен ауырған жоқсыз. Сіз гепатит болып, мысалы да, бауыр, бүйрек, бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Енді ауырғанда 2006-дан бастап сіз больницада жатсыз. Жаттыңыз, да? Сол бірінші рет 2006-да жегізіп қойды ма диагноз? 2007-де, да? Или 6, или 7 сондай қойды. А сол уақытқа қарағанда, сол жылдар қарап, сол 2007-ден бастап, қазір 2015-16 уже, да? Сол кезеңде ешқандай өзгерістер или нашарлады ма? Өзіңіздің неңіз? Менің сезімім нашарлады. 2006-2007 болса, мысалы, мынаны ұстамағаным. Мысалы, далаға шығатын, бірінші рет далаға шығып, бір сұрып темекі шексем де, далаға шығып шегетім. Осы темекінің бәрін қойып кеттім. Ол 2006-2007 соларда темекі де шегетін едім басқа. Қазір шекпейсіз. Темекі жоламайым, атын атама деп айттым. Өзімді. Настройка жасадым. А былай анандай арақ, шарап. Ондай да ішіп тұратын едім, оған тем более жоламаймын. Қашан бері? Одан почти бір жылдай бола тұр. Аха. Бір жыл болды, да? Почти бір жыл. А бұрын ішкен? Бұрын ішкен. Ну, анандай күнде ішіп ондай болған жоқ. Бір аптада бір рет, суббота күні точно стопудово ішетін көрінеді. Суббота күні, аптада бір рет. Көп іштіңіз ба? Қалай көп ішкенде бір? Көп болған жоқ. Бір ішкен күні 300 грамдай спокойно ішетін. 300 грам? Тамақпен 300 грам ішетін. Қатты мас болып? Енді 300 грам ғой, любой адам мас болады ба?
300 грамм, сізге өте қатты әсер етіп. Жоқ. Хорошо. Жақсы тамақпен жесе. Да, жарайды. Спокойно өзім кірше орнында тұрады. Сөйлесе, не қостасы бәрімен отырып, красиво қайтатын едім. Теперь, Дина, поближе подойди, мы начнем исследование. Хорошо. Так, ең біз сіздерге сізді балаға қарап, көзіңізді, басыңызды қимылдатпай, көзіңізбен мына балаға жүргізіңіз. Басыңызды бұрамаңыз, көзіңізбен. Снимаешь? Можешь ближе посмотреть. Көз ауырып кетті, да? Да, спокойно, спокойно. Давай. Молодец. Шығарыңыз тіліңізді. Так, көзіңізді ашыңыз. Маған қараңыз. Молодец. Так. Прямо. Тілін шығарыңыз. Хорошо. Так, аузыңызды ашып, қаттырақ аузыңызды ашыңыз. И А деңіз. Маған неңізді көрсетіңізші тамағыңызды. А. Жоқ, дыбысты шығарыңыз. А. А. Еще раз. А. Еще раз. А. А. Так. Да. Так. Ага. Еще раз вытащите. Ага, хорошо. Есть. Так. Даже я вас когда урвай, ма? Бүйтіп ауызды. Хорошо, молодец. Так. Свободу мағы. Жалпы температура болмай, болған жоқ па? Жоқ. Видно, да?
Ну вам не холодно? Не холодно, да? Нет. Не холодно, все спокойно. Ага. Так, стоп. Так. Руки к себе тянуть. На себя тянуть. Не давай. Я буду тянуть, вы не давайте. Я буду давить, вы мне не давайте. Я буду сгибать, вы мне не давайте. Хорошо. Хорошо. Еще раз. Хорошо. Руки вперед. Нет, пальцем так держу. Я буду давить, вы мне не давайте. Не давайте. Мам. Не давайте. Сопротивляйтесь. Хорошо. Я пальцы давлю. Не давайте. Хорошо. Еще раз. Теперь сожмите пальцы. Ага. Нет, вот так сделайте. Я буду тянуть, вы мне не давайте. Хорошо. Хорошо. Так. Хорошо. Теперь вам надо встать. И без вот этой ножки пройти. Туда-обратно. Без этой не можете пройти. Гарантии нету, да? Так. Все. Теперь вперед. Хочу на меня. На меня подойти, если что. Покажите, как вы хотите. Так. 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 У вас еще грыжа была, да? Делали операцию. В каком году делали операцию? Дело. А что там? Прижигание дела. А, прижигание. Хорошо. Так, теперь. Давайте, ложитесь. Ну, хотите, давайте. Какие у вас? На спину. Спину. Потом скорректируем же хорошо, когда у нас эти будут. Так, мам, кучеринка. Зрение делаю. Так, значит, ноги опускаем. Так, козьим сдужом у нас. И не инсист тоже сезба. Дарежер бердима. Дәрежер бір дей ма? Бір дей. Мына жер. Дәрежер бір дей ма? Yeah. Сезіп тұрсыз ба? Одинаково, да? Да, одинаково. Иголка. Одинаково, да? Бір дей. Так. Штанишки или поднять, вообще-то надо без снимки. На карамс. И не там. Сіз маған айтыңыз. Дәрежер бірдей ма? Сіз тұрған.
Везде одинаково чувствуете? Да, вроде. Вот смотрите. Одинаково, везде одинаково чувствуете? Да, что да, сверху, да. Что снизу, да? Да. Так, бердей, да? И не натыкать бердей. Айромашина уже. Да? Хорошо. Катык керема? Или больно? А, да, щекотно. Щекотно. Чуть-чуть. Так, енді былай. Мынау аяқты көтере аласыз ба? Бірінші қолдар, молодец. Өкшемен көтере аласыз. А? Көтере аласыз ба? Көтере аласыз. Ага. Так, мынау өкшемен, мынау дізе бар ғой. Бүйтіп дізеге жоқ. Бір аяқты көтересіз. Бір аяқты бүйтіп көтересіз. Өкшемен, согните ногу. Өкше, ана, өкшемен екінші аяқты мынау дізеден бастап, бүйтіп төмен түсіресіз. Бүйтіп. Жүргіз. Так. Нет, сейчас сначала. Опустите. Поставь. Поднимай. Кутерим. Кутерим. Ага, дзиги дзиги. Дзиги, дзиги. Так, тумин. Тумин, тумин. Тумин. Так, молодец. Ага. Я кончаю. Кутерим. Дзиги. Так. Дзиги, дзиги. Енді былай. Бос аяқты босатамыз. Бос. Очень тяжело разогнуть. Согнуть. Так, бос. Аяқты бос. Очень тяжело. Так. Хорошо. Төсіңізге жетті, да? Жетті. Хорошо. Так. Если это лежа, проверите.